Жырлар 95. Жаратқан иеге жаңа ән айтыңдар. Бүкіл жер жаратқан иеге жыр айтыңдар. Жаратқан иеге ән салыңдар. Оның атын ардақтап құтқаруын күн сайын жариялаңдар. Халыққа оның даңқын барлық тайпаларға ғажайыптарын жар салыңдар. Жаратқан ие ұлы мадаққа лайық, ол барлық құдайлардан да қорқынышты. Өйткені барлық халықтардың құдайлары пұттар, ал жаратқан ие аспанды жаратты. Даңқ пен ұлылық оның көз алдында, күш пен әсемдік ғибадатқа насында. Жаратқан иеге беріңдер халықтардың тайпалары, жаратқан иеге даңқ пен абырой беріңдер. Жаратқан иенің есімін даңққа бөлеңдер, оның аулуларына сый тартулар алып барыңдар. Жаратқан иенің әсем киелілігіне тағзым етіңдер, оның алдында дірілде барлық жер. Халықтарға мынаны айтыңдар. Жаратқан ие патшалық етуде, сондықтан да әлем берік шайқалмайды. Ол халықтарды шындықпен соттайды. Аспан қуансын, жер тойласын, теңіз бен ондағылар шуласын. Дала мен ондағының бәрі қуансын, барлық емен тоғайлары да. Жаратқан иенің алдында шаттансын. Өйткені ол жерді соттауға келе жатыр. Ол әлемді шындықпен соттайды, халықтарды ақиқатымен соттайды. Аумин. Псалтырь 95. Воспойте Господу песнь новую, воспойте Господу вся земля. Пойте Господу, благословляйте имя Его, благовествуйте со дня на день спасение Его. Возвещайте в народах славу Его, во всех племенах чудеса Его. Ибо велик Господь и достохвален, страшен Он паче всех богов. Ибо все боги народов идолы, а Господь небеса сотворил. Слава и величие пред лицом Его, сила и великолепие во святилище Его. Воздайте Господу, племена народов, воздайте Господу славу и честь, воздайте Господу славу имени Его, несите дары и идите во дворы Его. Поклонитесь Господу в благолепии, святыне, трепещи пред лицом Его вся земля. Скажите народам, Господь царствует, потому тверда вселенная, не поколеблется. Он будет судить народы по правде. Да веселятся небеса, и да торжествует земля, да шумит море, и что наполняет его. Да радуется поле и все, что на нем, и да ликуют все деревья дубравные. Перед лицом Господа, ибо идет судить землю, Он будет судить вселенную по правде и народы по истине своей. Аминь. Жырлар 96. Жаратқан ие патшалық етуде, жер қуансын, сансыз аралдар да шаттансын. Оның айналасы бұлтпен түнек, шындық пен әділдік тағының негізі. Оның алдында от жүреді, айналасындағы жауларын күйдіреді. Оның найзағайлары әлемді шарықтандырады. Мұны көрген жер дірілдейді. Таулар жаратқан иенің алдында, бүкіл жер иесінің алдында балауыздай ерейді. Аспан оның шындығын жариялайды. Күллі халықтар да оның даңқын көреді.
Путты мақтан еткендер жансыз тұлғаға қызмет етушілердің барлығы ұялсын. Барлық құдайлар жаратқан иенің алдында тағзым етіңдер. Сион естіп қуанады, әділ сотың үшін жаратқан ие, Яхуда қыздары да қуануда. Сен жаратқан ие бүкіл жерден биіксің, барлық құдайлардан жоғары дәріптелдің. Жаратқан иені сүйетіндер жамандықты жек көріңдер. Ол киелілерінің жанын сақтайды. Оларды құдайсыздардың қолынан құтқарады. Әділ адамға жарық түседі, жүрегі адалдарға шаттық келеді. Әділдер жаратқан иеге қуаныңдар, оның киелі екенін еске алып мадақтаңдар. Аминь. Псалм 96. Господь царствует, да радуется земля, да возвеселится, да веселятся многочисленные острова. Облако и мрак, окрест Его, правда и суд, основание престола Его. Пред ним идет огонь, и вокруг попаляет врагов Его. Молнии Его освещают вселенную, земля видит и трепещет. Горы, как воск, тают от лица Господа всей земли. Небеса возвещают правду Его, и все народы видят славу Его. Да постыдятся все служащие истуканам, хвалящиеся идолами. Поклонитесь пред Ним, все боги. Слышит Сион и радуется, и веселятся дочери Иудины ради судов Твоих, Господи. Ибо Ты, Господи, высок над всей землей, превознесен над всеми богами. Любящие Господа ненавидите зло. Он хранит души святых Своих, из руки нечестивых избавляет их. Свет сияет на праведника, и на правых сердцем веселье. Радуйтесь, праведные, о Господи, и славьте память святыни Его. Аминь.